Полицейлер қазан айының соңында Қарасора операциясын өткізген болатын. Шара барысында мамандар Петропавл көшесінде Toyota Mark II көлігін тоқтатып, ішінен 60 келім марихуана тауып алады. Тәркіленіп алынған зиянды шөп жуырда өрттелді. Жалпы жыл басынан бері полицейлер өңірде заңсыз айналымнан 400 келіден аса есірткі тәркілеген. Изъятые наркотические вещества подлежат уничтожению в течение 10 рабочих дней. Тәркіленген есірткі заттары оны жұмыс күнінің ішінде жойылуы тиіс. Еске сала кетейік, ірі көлемде есірткі тасымалдау аса ауыр қылмыстардың қатарына жатады.